14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Екі, үш қабатты зәулім үйлер салу орташа табысты әр отбасының көкейінде жүрген мәселе. Ал мұндай үйдің көркі жоғары төмен түсіп шығатын баспалдақ. Ассалаумы ғалекім көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгінгі күннің ең табысты кәсіптерінің бірі баспалдақ жасау жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Баспалдақтың барлық ерекшелігін зерттеп, тұтынушының талғамынан шығып жүрген жігіттің бірі осы Шаукат Бақтиярұлы. Кәсіпкер болсам деген үлкен ынтасы оны осы бағытқа бастап әкелген. Жиһаз өндірісінде жаныңды салып істемесең, жақсы нәтижеге жете алмайсың дейді ол. Ең алғашында мен әкем осы салада айналысқан болатын, сол алма ағашынан ар түспейді дейді, сол әкемнен үйренгенін алға жалғастырып жатыр. Енді ол өз білімімен бөлісетіндей деңгейдегі кәсіпкер. Осы саладан өз бақытын тауып, кәсіп ашамын дегендерге көмек болса қуанамын дейді өзі. Сонымен бүгінгі зерттеп көретін өнім түрлерімен танысайық. Негізінен премиум класқа жұмыс істейміз. Орта тап және жоғары тап өкілдеріне бөлмеаралық есіктер, мынау ас үй жиһазы, лестницаны жасаймыз, баспалдақтарды жасаймыз. Қазіргі таңда біздің өнімдерге өте сұраныс жоғары, Құдайға шүкір. Бұл кәсіпте алдымен кімге жұмыс жасайтының зерттеп алғаның дұрыс. Қоғамның өзің еңбек бастаған аумақтың тұтынушылық қабілетін бағамдап алған жөн. Бұл жиһаз өндірісіндегі басты қағида. Сосын дайын өнімнің жарнамасын жүргізуді қолға алу керек, себебі жарнамасыз кәсіп тек жеңіліске апарады. Кез келген кәсіпорынның локомотиві бұл жарнама. Бұл жарнама қазіргі таңда халықтың көп бөлігі осы әлеуметтік желіде, интернетте отырады. Әсіресе қазіргі таңда ең көп халықтың қолданысына ие болған Instagram, қазір OLX-те, одан кейін мынау Ресейден енді басталған интернеттің рекламаның түрі бұл Яндекс. Қазір осы үш интернеттің жүйесін қолданса, табысқа жетуге болады. Өзің өнімінді жарнамалауға жетіп жатыр. Жарнаманы жасау оп оңай. Тек қана арнайы бір ұстаздан білім алсаң болды. Ары кетсе бір сағатты отырып жарнаманы жетіп, бүкіл Қазақстанға беріп тастауға болады. Бизнесті жүргізу үшін, жарнаманы жүргізу үшін арнайы бір оқу орнынан немесе бір белгілі бір бизнес тренингтерден өткенді өзім дұрыс санаймын. Мен өзім де сол бизнес тренингтерін өтіп, сол жарнаманы өндірісті қалай дамыту керек екен, солардан үйреніп, соны қазір жүзеге асырып жатырмын. Жарнама жасауды меңгеру үшін де үлкен білім керек. Тағы бір айта кетерлік мәселе, жалпы осы жиһаз өндірісі туралы түрлі кәсіпке негізделген оқулықтарды да жібермей оқу керек. Себебі бұл салада көкжиек кеңейіп отырмаса, заманнан қалып қоясың. Айтпақшы, егер сіз кәсіпті енді қолға алғалы жүрген жан болсаңыз, мынаны есте сақтаңыз. Бұл жиһаз өндірісіне ең керекті құрал бірінші циркулярка дейді, кесуге арналған құрал. Екіншісі фуганка, фрезер керек болады. Өйткені баспалдақтарды, есіктердің нелерін, оюларын шығару керек болады. Әдемілік көрсету үшін. Көршіміз Қытайдан алуға болады. Одан кейін осында адамдар қолданылып, дамыған сайын адамдар ескіден жаңаға қарай ұмтыла бастайды. Сол ескілерді сатып жатқан өндіріс орындарымен алуға болады. Ең алдымен жаңа раскроечный форматын станок дейді. Соны алсаңыз, ең басында жиһазбен айналсам дейсіңіз. Соның өзі жетіп жатыр. Оның бағасы қазіргі таңда қолданылғандардың өзі 500 мыңға 600 мыңға осы жерден табуға болады. Соның өзін кемінде 5 жыл 6 жыл қолдана аласыз сол станокты. Минимум. А одан да күтіп ұстаса, одан да көп келеді. Барлығы адамға байланысты деген қағида шығады осыдан келіп. Шаухат Бақтиярұлының да бұл кәсіпті жолға қоюға бір күн уақыты кеткен жоқ. Біраз жылдардың жемісі, төккен тердің арқасы.
Сонымен, өз елімізден 500 000 тенгеге бұрын пайдаланылған орташа денгейдегі құрылғын алуға болатынын білдіңіз. Жарнаманы қалай жүргізуге болатынын түсіндірдік. Сосын, өндірістің орналасқан жері де өте маңызды. Негізі таңдағанда өндіріс орнын немесе бір жерді жалға алуға ниеттенгенде, осы қаланың ішінен алған өте ыңғайлы болады. Қазіргі таңда ең басында стартаптарға 60 квадрат, 50 квадрат бір екі станокқа жетіп жатыр. Ол жинауына жаңа станокпен кесілмей. Көбінесе өндіріс базалары, өндіріс орындары Алматы қаласында өте көп орналасқан. Басқа региондарға қарағанда. Қазіргі таңда 100 000-150 000 арасында 60-70 квадратты жалға алуға болады. Шалғайдан жер алып, баспалдақ жасап бастап кетсеңіз ұтыласыз. Себебі сіздің өніміңізді көретін адам қиянға жол салып немесе ұзақ уақытын жоғалтқысы келмейді. Шаукат осыны жақсы түсінгендіктен орталыққа қарай ойысқан. Есесіне қазір кәсібінің төрт құбыласы түгел. Әр қызметкері өз міндетін атқарып, сапалы еңбек етуге тырысады. Қызметкерлердің сапасы өндірісінде, өндіріс орнында өте маңызды болып есептеледі. Себебі білікті қызметкер ол сапалы өнім шығарады. Ол қызметкерді таңдап алар алдында алдымен сөйлесеміз, қалай бұрын жұмыс істеген тәжірибесін қараймыз. Баспалдақты жасау оңай емес. Ағашты сұрыптау, оны кептіру, аса дәлдікпен кесу, сапасын тексеру, тұтынушының қиялын іске асыру, бояу сырлау жұмыстары, орналастыру, қайтадан тексеру сияқты өз қиындығы бар. Егер сіз осы кәсіпті бастасаңыз, сапаның ұзақ жылдарға салынған инвестиция екенін ұмытпаңыз. Баспалдақтың процесі басталғаннан, сол заказ басталғаннан, соны өткізіп, клиенттің ризашылығын алғанға дейін біз басқасында болып, соның сапасын тексеріп жүреміз. Оның ағаш қалай кесілді, бояу қалай боялды, оның установкасы қалай жасалды, барлығын қадағалаймыз. Себебі біз өзіміздің жұмысымызға гарантия береміз 10 жылға дейін. Қазіргі таңда ең арзан жасайтындар Өзбекстаннан келіп жасалатқандар. Олар үстінде бір 50 000 теңге қалса, 60 000 теңге қалса жетіп жатыр оларға. А негізгі Алматыда баға ставка минимум 600 000-нан басталады бір баспалдақтың бағасы. Сізге баспалдақты арзанға жасайтын кәсіпкер болуға да болады. Бірақ онда сіздің ағашыңыз да, соны жасайтын адамыңыз да сапалы болмас еді. Себебі жақсы ұсталар жоғары жалақы сұрайды. Ал көршілес елден келетін ағайыннан сапа туралы сұрау қисынсыз. Өзіміздің жергілікті өндірушілерге тапсырыс берген халыққа да тиімді болады. Өйткені кез келген уақытта өндіріс орнын біледі, қай жерге келген келісім шарты да бар. Клиенттің талғамы біз үшін бірінші орында тұрады. Себебі ол клиент баспалдақты қойғаннан кейін ол тамсана қарау керек өзінің берген заказына. Алматының қақ ортасындағы өндірістік базалардан 150 000 теңгеге болашақ цехыңызды жалға алуға болады. Қазір мықты шеберлерді де іздесең тауып алу қиын емес. Ең бастысы білікті басшы бола білуің керек. Білімі өте жоғары болу керек осы салада. Соны әрбір жұмысшының жасап жатқан ісін, егер сол процесс тоқтап қалса, сол директор ары қарай жалғастыру керек. Енді бір баспалдақтан түсетін пайданы да айта кетейік. Қысқасы, өте сапалы қылып жасаған бір баспалдаққа 250 000 теңгеге шығынданасыз. Сосын 600 000 теңгеге қорықпай саудалайсыз. Себебі сапасына кепілдік бар. Шаукаттың кәсібінің көптің көңілінен шығып, тұтынушысы артып отырғанына тағы да бір себеп бар. Ол мемлекет тарапынан жасалған жақсылық. Қазақстанда құдайға шүкір қазір жағдай өте жақсы жасалған. Елбасы тарапынан да, үкімет тарапынан өте жағдай жасалған. Бұрынғы мезгілсіз тексеру, тергеу деген қазір атзатымен жоқ. Оның үстіне салықтың көлемі де азайды. Қазіргі таңда бизнесті дамытып алуға, бизнесті арғай шарықтап шегіне жеткізуге өте қазіргі таңда қой үстіне бозторғай орнаған заман дейді ғой. Тура сол сияқты заман қазіргі таңда. Бизнес ашып арғай дамытам деген оның бар. Қысқасы, жақсы шеберлерді жинай білсең, біздің елде де құрылғылар сатып алып баспалдақ жасап кете бересіз. Өз жұмысын адал, жақсы атқаратын кәсіпкерлер болса, серіктес болуға да дайынмын дейді Шаукат Бақтиярұлы. Кәсіпкерлерге өте қазір қолайлы уақыт. Кәсіп асу үшін де, сол жасап жатқан кәсібіңді ары қарай дамыту үшін де өте қолайлы уақыт. Басқа мемлекеттен қай жеріміз кем мысалы. Қазақтың істесе барлық қолынан келеді, тек қана жалқаулықты жойсақ болды.
клиенттің рахметін алып, қазақ қығаны жұмыс істеп, жұмыс істесек, содан артық бақыт жоқ деп ойлаймын. Әке жолын жалғау бар, және оны биіктерге көтеру мүлде бөлек. Күн сайын көлікке тиеп, тұтынушысына жіберіп жатқан баспалдақтар мен есіктерді өзінің адал кәсібінің жемісі деп білетіндер азаймаса дейсің. Ағаш шебері қазақтың тарихында бұрында болған бола беретінде даусыз. Тек үлкен бәсекелерде биіктен көріне білсең болғаны. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын ағайын, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.